Майдангер жазушының мәңгілік әлемі Сырым ауданы Аралтөбе ауылында осындай атаумен танымдық іс-шара ұйымдастырылды. Соғыс және еңбек ардагері жазушы журналист қарымды қаламгер Жәрдем Тілековке арналған шараға өңірімізге танымал жазушылар мен тарихшылар және марқұмның туыстары қатысты. Кешенде шара туралы келесі сюжетте. Майдангер жазушы Жәрдем Тілековтің туғанына 110 жыл толуына байланысты шара қаламгерге арналған бюстің ашылуымен басталды. Қан майданда есімі Жұбан Молдағалиев, Сағынғали Сейітов, Абдолла Жұмағалиевпен қатар аталған жазушының екінші өмірі басталды. Жәрдем жайлы әдеби зерттеу соңғы үш жылда Сырым Елі газетіне үнемі жарыққа шығарылды. Бюстің ашылу рәсімін аудан әкімі Төлеген Төрағалиев, ақын Қайсағали Ситақ, ғалым Зейнолла Мүтеев және жазушының жиені Жоламан Төлеуов өткізді. Аралтөбе орта мектебіндегі музейде Жәрдем Тілековке арналған бұрыш ашылып, қаламгердің жеке заттары, фотосуреттері және кітап болып басылған шығармалары көптің назарына ұсынылды. Жергілікті жас ақын Нұрым Ғұмар Жәрдем туралы жыр атты өлеңін оқып берді. Жәрдем жырын жас ұрпақ жаттап жүрсе, тастан сарай осы ғой тұрғызғанын. Одан соң жазушыға арналған шараның негізгі бөлігі саналған облыстық ғылыми сарамандық конференцияға ұласты. Конференция басында журналист Мұнайдар Балмолданың Жәрдем Тілеков туралы түсірген деректі фильмі көптің назарына ұсынылды. Фильмнің соңында Жәрдемнің туған топырағына келіп, жер жайында толғаныспен айтылған сөзі көптің көзіне жас үйір. Жазушы туралы деректер жинап, осы шараның басқасында жүрген Жәрдем Тілековтің туысы Сағынғали Айтанов өз тебіренісін айтып, ұйымдастырушыларға алғысын жеткізді. Жаңа ғана осы кісіге қойған ескерткіштің ашылу рәсімі болды. Соған көп болдық, қуанып отырмыз, бөркімізді аспанға атып. Конференцияға арнайы шақырылған жазушылар мен әдебиетшілер қан майданда қару мен қаламын қатар ұстаған жазушының өмір жолы кейінгі жас ұрпаққа үлгі тұтарлық екендігін айтты. Оның жүріп өткен жолы мен шығармашылығы туралы әлі талай ғылыми еңбектер жазылатындығы анық. Үлкен бір ғылыми жоба болатын болу керек. Мына оқушылар да өлеңдерін оқып жатыр, оқиды. Ақындар айтысып өтіп жатыр, әртүрлі мақалалар, танымдық мақалалар шығып жатыр. Соған енді Жәрдем жөнінде, Тілек ағамыз жөнінде көп айтылатынды бұлар. Жәрдем Тілековтің туындыларына талдау жасалып, алдағы уақытта қаламгер туралы еңбектерді жарыққа шығару туралы ой қозғалды. Бұл әрине жас ұрпақ үшін қажет. Болашақта Жәрдем Тілековті тануға әлде бұл мүмкіндік деп есептеймін. Болашақта жалпы Жәрдем Тілековтің өмірбаянын оқушыларға әлде кейіннен танытамыз деген ойдамын. Конференция соңында жазушының Сырым батыр дастанын және Сырымның шешендік сөздеріне арналған Дала кемеңгері байқауының жүлдегерлері марапатталды. Дала кемеңгері байқауын облыстық деңгейде өткізу, жазушының өлеңдері мен поэмаларын жинақ етіп шығару туралы жоспарланып отыр. Сонымен қатар Жәрдем Тілековтің есімін кіндік қаны тамған жеріндегі орта мектепке және бір көшеге атын беру туралы қарар шығарылды. Ұлықпан Елеу, Рүстем Ешжанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.